Золотойларың келіп қалды. Нұреке, че там? Қазір келеді, Бабур дегендер келсе. Арбаттан ба? Бәрі емес. Айындар, бүгін Арбаттамыз. YouTube каналға тіркеліп қойыңыздар. Тіппен бір көрейікші. Бес көрейік. Мынаны көріңізші тағы. Мына восстановление жоқ болған. Сен қай жақта тұр едіңсіз? Төрткүлде Бақыт ағайдікі ма? Ой, екіде болса кеттің ба? Да, жайлап. Санжар, асықпай, астын тартып, күресі, асықпай. Жинап алған ғой. Асықпай, асықпай, астын тартып күрес бірінші. Сразу ұрма. Ұрма деймін саған, астын тартып күрессе. Ұстар. Күресі, кетіп қалдың сразу. Қайтадан көріш. Сәл сәл ары артымнан. Учениеге ба деймін? Вообще? Қарағандыда дайындаласың ғой да, иә? Сұлтан Бектің ғой. Сен бірде Шымкентке келмеген бе едің? Иә, иә. Сен шымкентскийсің ба негізі? Шарларайкүл. А, Олармен көру керек. Чуть-чуть артқа, артқа, жігіттер, сәл-сәл артқа, иә. Чуть-чуть, чуть-чуть, артқа, артқа, жігіттер, сәл артқа. Былай көруге бола ма? Қалай? Жүр, жүр, жүр. Ол енді қол күрес емес қой енді ол. Санжар, күресші. Көресің бе? Сәл бер, бер, бер. Алматыға қалай барып қайттың? Сәл артқа, артқа, артқа. Күресіңдер, күресіңдер. Сәл артқа, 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 жігіттер, сәл артқа, иә, артқа, артқа. Жігіттер. Қанша салмақ, қанша? Сәл артқа, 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 жігіттер. Нұр. Е, мынамен күресіңдерші. Журай, Шора, күресші ер жігітпен. Оны танимын, күреспеймін, жәке, қолы ауырып тұр. Қане, жігіттер, сәл артқа, артқа, Ақдит, сәл артқа, артқа, не қылшы? Қалай нәрсе? Жұмыс жоқ па? Сәл артқа, иә, жігіттер, артқа. Да, следующий, следующий көріңдер Ержекпен. Мен көрсең. Кән, жігіттер, артқа, артқа. Шамалы артқа бұндар, мен сөйтіп. Жігіттер, сендер артқа, артқа, артқа. Сәл артыңдар. Сәл артысыңдар. Саят, өзің көрші. Ұстап тұра бер, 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 ұстап тұра бер. Жаңа бір давление берсе, бір давление. Ұстап тұра бер, ұстап тұра бер, түседі, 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 түседі. Ержек, Ұстап тұра бер. ұстадың. Түсіп жатыр, түсіп жатыр. Түсіп жатыр, түсіп жатыр. Әне, болды, тиіп қойды. Жоқ, күрес, күрес, Ержек, күрес ет, күрес. Просто сен енді ұта алмайсың. А? Енді ұта алмайсың. Просто бір рет случайность қой ол. Случайность. Оборонаға күрес қыл жаңа. Сендер мына жігіт қай жақта дайындалады бұл? Тиме, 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 тиме. А бұл жігіт қай жақта дайындалады? Біз дайындаламыз өзіміз. Просто, өзара екеуміз жүрміз. А, жігіттер, сендер сәл ары тұрыңдаршы, көрінеді ғой. Өздерін өздерің не қыласың. Сол қол ма? Қайсы қол? Қанша салмақтар? Мен кішкене үлгермей жатыр ғой. Жай ұстасып көріп едік қой. Сенің күш жоқ қазір. Сол қол бар ма? А, давай артқа, иә, жігіттер, артқа, артқа. Тоқтатып қойып жүрмейді, тоқтатып қойшы. Енді сәл артқа, Нұрсұлтан, сәл артқа жылжышшы. Ә, сәл артқа, артқа. Сендер артқа, жігіттер. Го! Нұрдәулет, күреспейсің ба? Го! Ә, бұл бір-ақ рет күресесіңдер болды, қайта көрейін деген әңгіме жоқ. Старт береді, го, кетті. Ұтқанмен сен күрес, сен сен күрес. Артқа, арғы бетке өтеміз, күресетіндер. Болды, давай. Е, Кана. Кана, арғы бетке өт, бұл бетте тұрма. Өзің күрестің бе? Ержігіт, сен формаң жоқ қой. Күресе алмайтын адамдардан ұтылып жатсың ғой. Давай, давай, күресетіндер арғы бетке, күрес болғандар. Кетті, давай. Жігіттер, шамалы артқа тұрыңдар, артқа. Жігіттер, сендер артқа, артқа. Мына камера түсіріп жатқандар мейлі ше. Мына бетке тұрып, арғы бетте артқа тұрыңдар. Сәл артқа, сен артқа, інім артқа. Артқа. Фол, фол, фол не қыласыз, қараңдар. Мына кет. Нұрислам, дайындал. Қазір. Сен кім қолға қарай, иә, інім? Брат, мына жақтан кел. Фол ма? Жоқ. Сен арғы беттен, арғы беттен келдіңдер, арғы беттен. Артқа, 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 артқа. Давай, кет. Кел, брат, брат. Мына жақтан, мына жақтан. Солда өзім біреу. Мен шамалы артқа тұрыңдар. Аңнеза. Аңнеза. Ашып салшы мынаны. Разворот. Гоу! Давай, келесі. Гоу! Әуезхан қиын болады ау, Әуезхан. Гоу! Салмақтары кішкентай да. Он салмақ кішкентай да. Ютубқа салам, Арын Сот Фаза, тіркеліп қойыңыздар. Как ты, брат? Гоу! Сәл ары, ары тұрыңдар, жігіттер, ары тұрыңдар. Шора, Шора, ары, ары тұрыңызшы. Мына кім, інім? Мына кішкентай балалар жай баста, аккуратно, иә? Просто қолдарын ауыртып алмасын. Аларды ұра беремін. Е, молодец. Нұрис. Сұрам сөзім ғой. Молодец, қаяқта дайындаласың? Дайындалмайтын адам бұндай мықты болмайды, өтірік айтпа. Валлахи дайындалмаймын. Хотя бы гир көтересің ғой, лучевой проматься. Воркаут. Бір дубльмен. Жақсы, молодец. Қазір сен шықсай бірінші. Болмаса Жәкеңнен сұрайсың ғой екеуі. Жәке бір дубльмен түсіреді. Артқа, артқа. Ә, жігіттер, артқа, артқа, кім? Еш король стойға қатыспайсың ба? А? Бір контент тұрып тастайық та. Бірақ серьезно күрес та. Ер жігіт өт тәға. Жоқ, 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 кім? Арғы беттен келіп. Брат, арғы беттен очередьпен келе беріңдер, иә. Күресетіндер сияқпен. Сәл артқа кім? Шора, Шора, сәл артқа, мыналар сәл. Артта тұрыңдаршы. Болды, победаға тұрды. Давай, мына жерде тұр да, ұтқан осымен кете бересің. Тап кетейін деп тұр ғой сразу. Мына күресетіндер арғы бетке жайлап тұра беріңдер. Ержігіт, кепкін шеш, түрін көрінсін нормальный. Нұрлан, ала салшы Ержігітті. Ей, ютубқа салам, ютубтан көресіздер сосын барлығын. Арым Спорт Плазадан. Давай, кеттің. Бәрін саласың. Бірақ онан кейін сен күрес. Бәрін саласың ба? Түсірмей ақ қояйын ба? Шамалы артқа жазма. Давай, давай, давай. Басқа адамнан бастау керек еді, Ғабит. Ержігіт, қысқа қайырып жатсың бүйтіп. Ұрсай до конца. Давай, қайсысы? Давай, сенікі сен жаз. Арғы жігіт па? Қара тор жігіт па? Қызып тұр ғой мыналар. Жоқ, менен де. Сенен бірдей ғой, иә? Бір адам ғой, сен. Үлкен салмақтағы күресіп көреді. Давай, кеттің. Сәл артқа тұра береміз, иә, артқа. Мынамен кішкене қырлы. Давай енді ұстап көр, бірақ қиын. Ол жаңа не беріп қойдың? Дайындалып жүрген бала сол жақта. Жоқ, қолым терлеп кетіп жатыр, мынада шы. Ученигім ғой мен. Айс, күреспейсің ба? Қалай жағдайсың ба? Давай, кеттің, брат. Ағайындар, ютубқа тіркелеміз, Арм Спорт Плаза. Че там, брат, не борешься? Попозже, да? Сонымен күресіп көре ма? Болды, ауысым. Жоқ, салмағы, салмағы. Бермейді ау қазір. Мықты екен, ә? Қол күрестен айналысып жатсам 3-4 ай болып қалды. Жаңа осыны мақтаған. Арм айтып күрестіреміз ба десек, Центр. ұта алмай қаласың да түріңнен сен. Е, мына, мына кет, го, го. Мына жерде тренинг істемейді. Тренинг қойғанына бір 12-13 жыл болған. Шымкент. Е, келесі. Не алмаңдар, е? Екі рет, үш рет деген болмайды. Кет. Келесі. Нұрсұлтан, жаңа соперник сен ұтқат келіп жатыр да. Жақындап. Телефонды қайтсын. Давай, Джейс. Нұрлан, бүйтіп шығарсай. Нұрсұлтан, мынаған жүгірме. Мынамен жүгір. Және ағай краш дейді. Сізді краш дейді. Нұрсая. Қайнағасы болғаннан кейін сәл жағымпазданып жатқан шығар. Телефон жарылып кететін кезі бар ғой. А? Тренинг жоқ та, иә, тренинг істеп жүрген жоқсың ба? Сізді күресе ма дейді. Сізді күресе ма дейді. Негізі күресу планда жоқ ше. Қойып берсе, лучше, лучше қойып берсе кім? Сен түсіріп берсе кім? Центрді берсе? Кім еді мына? Вот сөйтіп қойып бер. Иә, иә, білемін ғой, білемін. Ленгердің жігітімен жігіт. Давай. Ә, сенен басқалар да күрессін, жоқ па желающийлер? Есть. Негізі боққа қақып ұра салғым келсе. Жоқ, қаш, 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 анам. Қой, қайт, қайт. Я, магнезий че? Магнезий керек па? Магнезий бар ғой, берсей, тастап берсей. Ладно, қол қарамайды ше. Джейс, давай. Келіңіздер, келіңіздер. Күнде осылай эфирге шығып Давай, давай. Шығып кет анау. Шымкент қой, Юсуф. Шындағы шығып кетті. Күресеміз. Ары кетіп шығыңыз болмаса. Жұпайла. Алматыда ғой есепте. А, Алматыда. Жоқ. Саған фол екі тигізге болмайды. Кездейсің. До конца. Көргің келмесе, Келесі. Әдемі, әдемі. Әлішер Алматыдан шыға алмайды. Адам отбасы болса, Шымкент, е, Шымкент. Келесі. Мақұлса дайында дейді ғой. Оң қол, сол қол дайында жоқ дейді. Ай, оң қол. Кім? Сәл қашыңдар. Центр сәл, сәл проекция бері сәл ары қарай. Жоқ, проекция сәл ары. Шымкент центральный парк. Қайттық ей. Нұрдәулет бүйтіп қоймайды, қол бүйтіп қояды наоборот. Қол бүйту керек та, центрді бүйтіп беру керек. Бүйткен кезде шықпайды қол. Ертең келесіз ба? Саламатқа жасаған. Жоқ па? Сол қолмен жүргізбейміз бе? Оң қол болды ма? Бір екі үшеу күрессін, потом сол қол, давай кеттік сосын. Е, мына кішкентайлар бір күрессінші айтпақшы, мына жеңіл салмақтағылар күреспеді. А? Е, оң қол бір күресіп тастаңдар сендер. Нұрислам, как раз сен күресетін салмақтар мынау. Е, мына жігіт бар күресем деп келіпті. Е, кішкентайлар только мына 60-қа дейінгілер, короче. А, болды. Мына екі жігіттен кейін. Тахмина, қалайсың? Давай кеттік. Так, кішкентайлар кеттік. Нұрислам, кел күрес. А, сен мықтылық қыласың бұларға, сен тұр былай. Мен көрейін, братан. А, көресің. Нұрислам, дайындал, короче, ұтқанымен күресесіңдер. Давай, кеттік, Нұрислам, күресің. Кішкентай салмақтар күресін. Жоқ, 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 қаш, қаш, қаш. Нешеден салма? Келесі. Потом сол қолға өтеміз да кішкентайлардан кейін. Сол қолмен тұрайын ба? Қолыңнан қойса, қойса өзім қоямын. Қарабай мықты екен ғой. Кім, інім? Мынаны ұстап ал, ә? Ұста деймін ана ручканы, кім, інім? Жіберме ручканы. Бере бер, бере бер. Давай, давай. Молодец. Болды ау деймін, кішкентайлар, а? Кет, сол қол. Бір рет, бір рет. Давай. Оң қол бітті қазір. Так, өттік, қашамыз, қашамыз. Артқа, артқа. Жоқ, король сол қол, сен тұрасың ғой. Сол қол болды, оң қолға ауыстырма, Нұрсұлтан. Оң қол бағана бері күреспедің ме енді? Сәл артқа, артқа, жігіттер, сәл артқа. Сәл артқа, артқа. Қалайсың? Жақсы ма? Шаршамай ма десе ма? Давай, келесі кішкентай салмақтар. Кет, бастадыңдар. Сен, інім, артқа сәл, артқа. Нұрислам, дайындал, сен күресесің қазір. Давай, жаза берсін. Мен жұмыста емес, мысалы 9-дарда барамын ма сізге? 60 килограмм жетеді ғой, мына бір 60, 60 55 тер ғой. Сәл артқа, артқа, артқа. Тегін, тегін. Аяқ көп бізде балдар көп қой. От көп балдар ше, 60 килограмм жетеді. Давай. По очереди екендер, по очереди, барлығы емес. Давай мен өзім бір Жоқ, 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 жеңіл салмақтар қазір. Жеңіл салмақтар. Мына кішкентайлар күресін. Сен сәл үлкенге күресесің. Мына осылар күреседі қазір. Қазір, короче, сен кетесің, сөйтіп кете бересің. Былай келіңдер. Спартактың алдында. Қазір 65-ке келген кезде 65-тер келеді өзі. Пока мына жақ өте беріңдер. Қазір 50-55-тер күресіп жатыр. Қазір құлаған кезде меже шамалы артық. Осы емес сіз. Давай, сен түс. Давай, Әуезхан түс. Давай кеттік. Азизбековна дейді. Сол қол ғой, сол қол. Нұрислам, Нұрислам, сен күрес осыдан кейін. Кім, Нұрислам? Оң қол бітті қазір, сол қол болып жатыр. Потом оң қолға ауыстырамыз. Ей, сен ары тұрыңдар, ей. Сол ұстамаңдар. Сен ары тұр. Жеңсек күресесің. Давай кеттік. Жоқ, Нұрислам емес, мына жігіт күрессін. Мына жігіт деген. Нұрислам просто онымен күресіп жүр да. Ауыстырып, ауыстырып күресін. Келе берсең, мен қаламын. Е, сендер ары тұр. Нұрислам сәл аналарды артқа қайтаршы. А, келесі, інім, кеттік. Брат. Мына жаққа өтіңдер. Жеңіл салмақтарды қазір кішкентайлардан бастап жатырық. Біреу ақ бар. Нұрислам, енді сен күресесің. Ал, Нұрислам, кел. Нұрислам, жақсылап күрес енді. Давай, кет. Кет, Мына келесі. жігіт, мына жігіт. Жоқ, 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 жеңіл салмақтар жаңа нерде бар еді ғой? Е, жоқ, бұл ауыр салмақ. Ары өтсең. Жоқ, мына сен күресесің ба? Бірақ қазір салмағың келмеді ғой сенің әлі. Ай, Нұрислам, молодец. Қождар. Тұр, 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 мына жігіт шығады, мына жігіт. Ей, сен ары қараңдаршы. Е, бір рет күресті, болды, кет, келесі. Давай, давай. Е, інім, сен Сен былай салмағың тұршы. ауыр ғой, ары тұр. Нұрислам кіреді ғой бицепске, тартып алсай. Е, молодец. Сен. Мына жігіт. 2012 ғой. 12 или 11. Қатысып жатқанына енді 2,5 ай болды. Ей, Нұрислам, давай, айтып бер. Салмақ ауыр да бұлар. 57 братан, не алмаймын. Жаңа бір шықпадың ба енді? А, шықтың, кеттік. Маушы. Е, сен 70-термен күресесің, анам. 60-қа дейін. Мына, давай, кеттің. Кеттің, Жоқ, кеттің. қазір сәл айлансын. Сен ба? Болды, кет. Неге тұр? Да, артқа. Антон тұра қаламын. Телефон жарып кетейін деп жатыр. Қызып кетті ғой. Приз бар ма дейді. Приз 5000 теңге беремін. Бәрі қара дейші. 75 көру керек дейді. Сен қызсың ба, баласың ба? Ұста, ұста. Саусағыңды жап, брат. Бере өзі, бере өзі. Е, бәрі сол керек. Ой, молодец. Келесі. Давай, кеттің. Жайлап Давай, сен. тяжелый салмақта шыға бересің, шығасың да, хорошо? Давай, кет. Неға тұр? Е, жоқ, жоқ, бұл жігіт кейінірек түседі. Сен уровенің емес қой бұлар. Сен білесің ғой, сенің уровенің бөлек, бұлардікі бөлек. Сәл сенің уровеніңе жақындайды. Сол кезде күресесің. Қазір сен саған шығып, мен шықсам болмайды да ол. Давай, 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 күрес. Шымкент, Шымкент, Е, молодец. Давай, кеттің. Кеттің, күрес, күрес. Е, мыналар, мен камерамды ұрып тастап жатыр. Ары тұрыңдаршы. Давай, ары, ары. Е, екеуің неғып тұрсыңдар? Ары қойсыңдаршы балалардың бәрін. Сендер ары. Жоқ, күрессеңдер ары тұр. Айтады. Салмақтар келмеді. Е, жігіттер. Брат, саған қарасам есіме түсіп кетіп жатыр. Ары тұрыңдаршы. Артыңдаршы. Давай кел, інім, сен күресесің. Кім, сен ма? Давай, сен, сенен кейін сен. Сен не жаққа тұрсың? Бол, болды. Сен артыңдар, ей. Давай, байлаш. Түрден. Папа алып қайда сен? Может, Абзалға мен қайтып кетеміз ба? Ау? Мен балапаным қай жақта жүреді өзі? Е, Ержан десең. Ассалаумағалейкум. Қалай жағдай? Жақсы. Күресесің ба? Жоқ. Е, Ержан десең. Қайырған. Ублюдок деші. Баса бер, бас, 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 бас. Ой, я бүйттім. Ә, өйтіп, ә, өйтіп көріспей ақ қойшы. Негізі болды. Болды, болды, болды. Победа ғой, сен жеңдің. Сен жеңдің. Шымкент центральный парк. Қайтадан көрсек болады. Жүр, жүр, болды, болды, кет келесі. Давай, інім, сен. Сенен кейін сен күресесің. Одан кейін. Е, сен жеңіп қоясың ғой оларға сен. Қайға түсесің ба? Е, Санжар, сен күреспедің ғой. Ә, күресейін деп тұрмай. Е, қалай? Абзик. Жақсы ма? Жобалап келіп жатыр. Қазір міне мына жігіттермен күресесің. 9-дағы дейін, 9:30-ға. Ол қашан сатылған? Қазір сен күрес, сенен кейін сен күрес. Жобалап қалды. Қарап тұр ғой. Давай, давай. Назар әкеңдер, күресем дегенде Назар әкеңдер. Сәл бияққа тұр. Сәл бияққа тұр. Ақшаны кім берді, Қайырған, саған? Е, қалай жақсы ма? Шаршамай. Жетеді, жетеді. Жасқа оны. Давай, міне мына жігіт күреседі қазір. Қарап жатыр. Сен күресесің ба? Күресесіңдер ма? Болды, сен кел, кел. Мына баланы бір жерден көргенмін. Байла. Түрі сол районға келеді екен, ә? Мұрты сақалы болмаса. Бар. Ай, айқын зат екен. Иә, келеді түрі, сәл шашын алса, мұртын алса, сақалын алса, келеді түрі. Ешкім гүл атпай жатыр, міне. Ақтан түсіп қалып жатыр ғой. Қол күресшілер жалаң аяқты екен, рас па екен? Так, төрт ақ адам. Давай, брат, кел. Адам патша. Кел, жоқ, мына жігіт. Е, сен артымнан мен камерама. Сол жауын келіп танысып қалып жатыр түрі. Сен де күресесің ба? Давай. Сен күрес, одан кейін сен күрес, одан кейін сен күрес. И сен, одан кейін сен кел. Иә. Жерге осы жігіттен кейін мен кіріп көрейінші бір. А, ана жігіттердің арттарына тұрып. Көкеммен түсіріп жатсың ба? Е, Борис көкем ба? Отырамын ау бұл көкемнен. Мен күлгенде чуть-чуть жақсы емес. Я, Борзик көкем жасы 45-те ма? Қанша, Борзик көке? 46-та уже ол. Осы кісінің жасында осындай формада жүрсеңдер, ол уже.